Аяғы жоғы әңгімелер, немесе Жұртбаевтағы жұрнақ. Бір жолы, журналымызға шыққан бір сұхбаты мен газетке шыққан қысқа пікірін алып, Тұрсын Жұртбай ағамыздың үйіне бардым. Бөлмесіне кіргенімде ол кісі кітап оқып отыр екен. Уағалейкум ассаламды қайырғаннан кейін, уақытың бар шығар отыра тұр деп, орындық нұсқатты оқып отырған кітабына қайта бас қойды. 5 минуттан кейін кітабын жауып, басты әңгімеңді дегендей маған бұрылды. Аға, мынау өткендегі сұхбат осылай шықты деп журналды ұсындым. Журналдың мазмұнына қаратты бір тақырыпты ашты. Ашты да оқи жөнелді. Әлі оқып отыр, әлі оқып отыр. Тағы бір 10 минут зу ете қалды. Мен уақытым бар болса да тықыршып, өткендегі сұхбаттың ішіндегі оралмандар туралы айтқаныңызды жеке тақырыппен газетке де шығардық. Міне кейіңіз деп қолымдағы газетті қасына қойдым. Ол кісі басын журналдан алмаған күйі тұра тұр. Бір шаруаны бітіріп алайық та, деді. Ұялып қалдым. Кәдімгідей қызарып кеттім. Бір кезде әлгі мақаланы бітіргендей болды да, жөн екен. Жөн екен, жөн деп газетті де журналды да жинап қойды. Ал шайға деп орнынан қозғалды. Ғалым ағамыздың осы бір әрекеті мені көп ойландырды. Көп уақыт есімнен кетпей жүрді. Біз бір нәрсені бастап жатып, тағы бір деңеге елтіп, дереу тастап, араға секунд салмай айнитын алмағайып уақыттың адамдарымыз ғой. Дастархан басындағы әңгіменің өзінде неден бастап, нен айтып отырғанымызды аңғармаймыз. Кейде осы әңгіме неден басталып еді өзі деп адасып отыратынымыз бар. Өз басым қос өркішті түйенің төс табанына қолқаға өткізген қоспақты арқан тастап, шөгіріп бір арқанды қомға, бір арқанды тартуға жіберіп, жүгіртіп көшіп қонатын қазақтың байырғы тұрмысын басымнан өткерген қазақпын ғой. Айтайын дегенім сол кездегі ақсақалдардың бейнесі. Жаз жайлауда үлкендер топ-топ болып қымыз қыдырады. Кейбіріміздің тақымымызға тай бүйіріп шынаңдап, кейбіріміз аталарымыздың арқасына кенедей жабысып кетіп бара жатамыз. Сонда қымыз үстінде Хасен, Әліп, Кәкеш, Шәбей, Мұқай деген ақсақалдар кезек-кезегімен әңгіме айтушы еді. Бастаған әңгімесін аяқтамай не өзі, не басқа адам өзге әңгімеге бұрмайтын. Арасында ол қалай болды деген сұрақтар қойылса, ақсақал басын сәл изеп қойып, әңгімесін ары қарай жалғай беретін. Әңгіме әбден айтылып болған соң барып, сенің әлгі сұрап отырғаның деп жауапты ең соңынан беретін. Енді ойлап отырсам, сол ақсақалдардың әңгімесі асықпай ағып жатқан дария секілді екен. Әбден құярына жеткен соң барып жолай қойылған сұрақтарға жауап береді. Сонда оның әу баста бастаған әңгімесінің басы бар, ортасы, аяғы бар толыққанды әңгіме болып тұр ғой. Және мақсаты сол әңгімені толық айту. Айтатындары ішкен жеген құрбыр естелік аржақай күлдіргі емес, мағыналы уағыздар болатын. Айтайын дегенім, біздің әңгіме айту мақсатымыз, мәнеріміз мүлде күлкілақ. Алдынан жыра кезіксе, соны қуалап аға беретін, белгілі беталыс, арнасы жоқ шодақ сулар секілді. Жыраларға сіңіп жоқ болады, аяғы қайда білмейміз. Сенбесеңіз бір отырысты байқап көріңізші. Әңгіме ғана емес, көп тірлігіміз сондай. Осы мақаланы оқып отырып, тағы бір деңгейге елеңдеп, мынау бір маңызды шаруаның жолындағы көзғырын сала кетер болмашы дүниедей ғана көрініп, назар да салмай, асығыс оқып, ой түйіп үлгермей, басқа бір деңгейге секіреміз-ау. Тіпті бір уақытта екі-үш әлеуметтік желіні қатар қарап, қаңғыған иттей жалтақтап жортамыз. Тиянақ жоқ, байы жоқ, не көзде, не көңілде тыныштық жоқ. Алақ жұлақ, алақ жұлақ. Осындай күйдегі адамға ғылым қона ма? Білім жете ме? Иман ұялай ма? Оларбек Нұрғалымұлы. Оқыған Қуат Ахметжанов.